Сәлеметсің бе, балақай? Мен бүгінгі ертегімді бастайын. Ертегі не туралы болмақ? Оны қазір білетін боласың. Ертегі Wi-Fi өшіп қалған күн деп аталады. Wi-Fi өшіп қапты. Кімнің үйінде Wi-Fi өшіп қалыпты? Ой, қандай жаман болған, иә? Wi-Fi жоқ. Енді не істейді? Бір күні таңертең Аян ұйқысынан ояна сала, планшетін қолына алады. Бірақ ол интернетке қосылмайды. Мама, Wi-Fi істемей тұр, деп айғайлайды. Анасы болса күліп, бүгін ғаламтор демалып жатыр. Сен бір күн болса да интернетсіз ойнап көрші, дейді. Ал Аянның көңілі түсіп кетеді. Не істеймін енді, деп ойланып отырады. Қазір балалардың көбі интернетсіз ештеңе қызық емес деп ойлайды. Сен де солай ойлайсың ба? Яғни ойыншықтармен көбі ойнауды білмейді. Ал Аян енді интернетсіз не істейді екен? Қане ертегінің жалғасын тыңдайық. Осы кезде бір бұрышта жиналып тұрған ойыншықтары тіріліп кетеді. Көп уақыттан бері Аян олармен ойнамай, ол ойыншықтардың іштері пысып тұр екен. Wi-Fi-дің өшіп қалғаны қандай жақсы болды, е? Қуыршақ, робот, жұмсақ аю, тіпті көлік те сөйлей бастайды. Аян, сен бізбен бұрын көп ойнайтын едің. Енді қазір тек планшетпен ғана дос болдың, дейді аю. Кел, бізбен бірге ойнашы. Біраз көңілдірек болады, деп робот шақырады. Ал не істерін білмей отырған Аян, ол да қайтеді? Қуанып кетеді. Ол бөлменің ішіне қағаздан үлкен қалашық жасайды. Жастықтан тау жасайды, ал орамалдан өзен жасап қойыпты. Өте қызық, е? Аян ойыншықтармен бірге күліп, секіріп ойнайды. Ол бірінші рет планшетсіз де қызық ойын ойнауға болатынын түсінеді. Кешке қарай Wi-Fi қосылады. Бірақ Аян планшетке қарамады. Бүгін мен нағыз достарыммен ойнадым, деп мәз болады. Содан бері Аян планшеттен гөрі достарымен, ойыншықтарымен ойнап, кітап оқитын болады. Ол шынайы өмір әлдеқайда қызық екенін білді. Сонымен интернет жақсы, бірақ шынайы өмір одан да қызықты екен, балақай. Сондықтан сен де бос уақытыңды планшетпен өткізбе. Ойыншықтарыңмен сөйлесіп көрдің бе? Әлде оларды ұмытып, бір бұрышқа тастай салдың ба? Олар да сені сағынады. Бір уақыт оларға да көңіл бөл. Жарай ма? Ал енді бүгінге мен сенімен қоштасайын. Менің айтқандарымды ұмытпайсың деп ойлаймын. Жақсы, келесі кездескенше.